Бүгінде бір аптадан соң алтын ұясымен қоштасады. Бүгінде бітірушілердің дайындық кеші қызу жүруде. Бірі серуендейтін қымбат көлікке алдын ала тапсырыс берсе, енді бірі мейрамхананың дастарханын ойлап бас қатырып жүр. Алайда түркістандық түлектер мұндай кештердің ұйымдастырылуын құп көрмейді. Керісінше банкеттен бас тартып, Рамазан айында жақсылық жасауға кірісіпті. Толығырақ Мадина Асенбектің бейнематериалында. Отбасылық бюджетке салмақ салмай. Сәнді киім, мол дастархан, қымбат көлікті көрсету емес. Мектеп қабырғасында өткізуді ұсынамыз. Мұғалімдер үшін де, ата-аналар үшін де, бітірісі тіректер үшін де. Есте алатындай етіп өткізуге. Шапранс! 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 Бұл Түркістан қаласы Ататүрік атындағы нөмірі 17-ші мектеп гимназиясының бітіруші түлектері. ұбытымен әлек болғандар осылайша мыңдаған мектептен ерекшеленіп отыр. Бос мақтангершіліктен бас тартып, зәулім мейрамхана, лимузин мініп, қымбат көйлек кимейміз дейді. Басқаларды да бос шығынданбауға шақыруда. 11-ші сынып оқушыларының ата-аналарымен байланыс жасай отырып, біздің мектебімізде де осы бітіру кештерін ұйымдастырмау, қымбат киімдерді киіп, кафелерде бітіру кештерін жасамау туралы біз игі бастама көтеріп отырмыз. Оның орнына 11-ші сынып оқушыларымен мектеп қабырғасында жақсы ұйымдасқан педагогтармен, оқушылардың өзімен диалог түрінде сұхбаттасу кештерін өткізсек, қоштасу кештерін өткізсек деп отырмыз. Бұл кештерде мектеп өміріндегі қызықты жайттардың, балалардың еске түсіріп, сонымен қатар ұстаздарға деген өздерінің шынайы алғыстарын білдіріп, және мектеп биылғы бітіруші сыныптарымыздың ішіндегі 4 алтын белгі, 4 үздік оқушымызды марапаттап, оларға қолдау көрсетіп, өз алғысымызды білдірсек деген ниеттеміз. Мұның барлығы бүгінгі таңда біздің оқушыларымыздың, мектеп бітірушілеріміздің мектеп өміріндегі, мектепке деген өздерінің ерекше құрмет сезімінің осы бір кеште көрініс табатындығын біз нақты түсініп отырмыз. Бүгінгі таңда білім бөлімі мынау бүкіл мектеп басшыларымен, олардың ата-аналарымен осы мектеп кештерін мектеп қабырғасында өту туралы ұсыныстың барлығын басшылыққа алып, ата-аналармен жақсы түрде түсіндірме жұмыстары түсіндіріліп, айтылып, барлығымыз осы білім және ғылым министрі Күләш Шәмшидинованың бастауын жаңағы қолға алып, жүзеге асырамыз. Бүгінде бұл мектеп қабырғасында бітіруші 82 оқушы бар. Оның ішінде ұлттық бірыңғай тестке қазақ бөлімінен 88% күн түндемей дайындалып жатыр. Ал өзбек бітіруші сыныптардан 31% тапсырмақ. Түлектер ата-аналарын бос шығынға батырғысы келмейді. Қасиетті аймен тұспа-тұс келген кешті қайырымдылыққа арнаймыз деп отыр. Алтын белгі үміткері ретінде мектеп бітіру кештерінің орнына қасиетті Рамазан айында сауапты игі істермен айналысуға шақырамын. Мен жастылек ретінде қазіргі қыздардың қымбат көйлек киіп, сәнді киімдерін және шаштарын, беттерін бояғанын қаламаймын. Олардың қазіргі міндеттері ата-аналарының үмітін ақтап грантқа түсу. Сондықтан барлық қыздарды оқуларын оқып, грантқа түсіп, 140 балаларына тілектеспін. Есептеп көрейік, бітірушілердің серуенге шығатын қымбат көлігі 30 000 теңгені құраса, оны ұйымдастыру мен мейрамхананы жалдау 300 000 теңгеден асады. Ал қыздардың соңғы сән үлгідегі көйлегі 50 000 теңгені құраса, ұлдардың смокингі 40 000-нан асады. Макияж бен шаш үлгісі 10 000 теңгеге жуықтайды. Ал бітіру кеші жақындаған сайын сән салтанаты келіскен орындар мен сұлулық салондарының екі есеге қымбаттап кететіні тағы бар. Осы жылдың аяғында бізге мектеп бітірушілер түлектеріміз тапсырыс беруге, киім тіктіруге келіп жатады. Өте көп болады. Олардың кейбіреулеріне қайтарып жатамыз, үлгермей жатамыз. Тігіншілеріміз бар. Олар тіккенмен де бір киімдер бір күнде біреулері 2-3, біреулері бір аптаға созылып кететін киімдерде болады. Өзінің үлгісіне қарай, қиындығына қарай, қол жұмысына қарай көтеріле береді бағасы. Бір қызығы, әлеуметтік желіде көптеген түлектер түркістандық оқушылардың ісін құптап отыр. Ғаламторға жан-жақтан видеолар жіберуге кірісті. Қазірдің өзінде еліміздің 20-дан астам мектеп бітірушілері кеш жасамайтынын жария етті. Бірақ Амели,
Я, бірақ өмірде бірақ рет бітіріп жатырмыз, сондықтан бізге ешкім тосқауыл қой алмайды. Біздің бітіру кешіміз бәрінен керемет болу керек дейтіндердің көбі ысырапшылдыққа жол береді. Асыл дінімізде мұндайларға не дейді? Шындығында ол Алла Тағала ысырап етушілерді жақсы көрмейді дейді. Бұл ысырапшылдыққа жол бермеу әрбір мұсылманның міндеті десек болады. Ал енді Алла Тағала ысырапшылдықтарды ысырап істеген кісілерді жақсы көрмесе, демек онда біз үшін өте үлкен бір зардап бар деуге болады. Пайғамбарымыз хадис шәріптерінің бірінде Алла Тағала берген мал мүлікті қандай жолға жаратты, оны қалай пайдаланды, жасық шақты қалай өткізді, уақытын қалай жұмсады, Алла Тағаланың берген білімін қай жолда пайдаланды, осындай қай жолға бергендігі жайында есеп бермейінше қиямет күнінде бір адым алға баспайды деген екен. Өйткені Алла Тағала бізге берген уақыт өте қымбат, уақытымызды ысырап етпеуіміз керек. Алла Тағала бізге мал мүлік байлық береді, оны ысырап етпеуіміз керек. Ал енді одан біз міндетті түрде сұралады екенбіз. Естеріңізде болса, еліміздің бас ұстазы түлектерді бос шығындалудан аулақ болып, мектеп қабырғасында ерекше етіп өткізуге шақырған. Және олардың ата-анасы мен ұстаздары тікелей қадағалап, қауіпсіздігіне бірінші кезекте жауап беретінін ескертті. Но, к сожалению, в последнее время идет гонка. Өкінішке орай, бүгінде мектеп түлектері арасында бітіру кешін тойлаудан жарысу сәнге айналды. Бұл ретте ата-аналар мен мектеп ұстаздары балалардың қауіпсіздігін қадағалау керек. Сондықтан біз мұндай кештерді тек қана мектеп аясында өткізуді ұсынамыз. Қымбат көйлек дастарханның бос шығыны ешкімге керек емес. Бітіру кеші сән көрсетумен өлшенбейді. Керісінше, бұл күн болашаққа үлкен қадам басып, ұстаз бен бала арасындағы естеліктер айтылатын сырласу кеші болуы керек. Игі бастаманы өңірімізден әзірге Ататүрік атындағы нөмірі 17-ші мектеп гимназиясының бітіруші түлектері бастады. Соң қоңырауға 9 күн қалғанын ескерсек, бұл оқушылардың қатары артады деп сенеміз. Түркістан қаласынан Мадина Сембек, Рулан Рүстемов, Мұхаммұратұлы, Тұран Ньюс.